Ал туристик маусымда асыға күткен қазақстандықтар үшін шетелде демалу бағасы өседі. Алдын ала болжам жасаған сала өкілдері онлайн брифинг барысында осылай деді. Мамандардың сөзінше, есесіне отандық туристик жерлер сұранысқа ие болып, ішкі туризм дамиды. Сонымен биыл саяхат саласын не күтіп тұр, демалу қалтаға қаншалықты ауыр түседі. Бұл сұрақтардың жауабын әріптесім Жәния Әбдібек анықтады. Пандемия жағдайында ең қатты зардап шеккен сала туризм. Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы дүниежүзілік туризм ұйымының мәліметінше, биыл саяхат әлемін үш сценарий күтіп тұр. Үшеуі де жақсы емес. 2020 жылы туристердің ағыны 58-80%-ға дейін қысқарады. Ең қорқынышты болжам бойынша, биыл жылдың соңына дейін мүлде саяхаттай алмауымыз мүмкін. Еліміздің туризм саласы да дағдарысқа ұшырауда. На эпидемии коронавируса в городе Ухань, Китае. Коронавирусқа қатысты жағдай біздің салаға да әсерін тигізбей қойған жоқ. Біз эпидемияның салдарын 2019 жылдың 1990-ында сезіне бастадық. Туристік салада шағын және орта бизнес басым екені бәріне мәлім. Қазір туристік сала тоқырап қалғанын көріп отырмыз. Жергілікті туркомпаниялардың жалғыз үміті ішкі туризмнің жандануы. Карантиннен зеріккен халық ел ішінде саяхаттайды деген үміт бар. Алакөл, Сарыағаш сияқты шипажайлық курорттық орындарға сұраныс көбейеді. Дегенмен девальвация мен инфляция халықтың төлем қабілетінің төмендеуінің кесірінен отандастарымыз демалысты кейінге қалдыруы да мүмкін. Мұндай кезде жексенбілік бір күндік демалыстарға деген сұраныс өседі дейді мамандар. Конечно, очень много бюджетов сворачивается. Менің ойымша, теңгенің девальвациясын ескерсек, шетелдік жолдамалардың бағасы өседі. Ал ішкі туризм бойынша қызмет бағалары 2019 жылдың деңгейінде қалады деп үміттенеміз. Әзірше баға бір қалыпты екенін байқадық. Сала өкілдерін алаңдатып отырған басты мәселе коронавирусты анықтайтын тест болып отырым. Бұған дейін бас санитар дәрігер туристерге арналған ПЦР-тест анықтамасын алуды міндеттейтін қаулы шығарған болатын. Анықтаманың жарамдылығы 7 күн ғана, ал егер адамдар 7 күннен артық уақыт демалуға барса, мұндай жағдайда сол жерде тағы 7 күнге анықтама алу керек пе деген сұрақ туындайды. Әзірге бұл сауалға жауап жоқ. Енді сала өкілдері, туризм саласының мамандары бас санитарлық дәрігерге бұл қаулыға өзгеріс енгізу туралы ұсыныс жасамақшы. Жәния Әбдібек, Нұрлан Досмағамбетов, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан.